Қаржы полициясының қызметкерлері құны 9,5 миллион теңгелік темекіні қолды етуге көмектескен. Бұл ақпаратты еліміздің бас көлік прокуратурасының баспасөз қызметі таратып отыр. Ұйымдасқан топ бір вагон жүкті тонап пайдаға кенелмек болған. Қылмысты бүге шүгесіне дейін дәл осындай әрекеті үшін бұрын істі болған азамат жоспарлап ұйымдастырған. Ең сорақысы оған қаржы полициясы мен темір жол қызметкерлері көмектеспек болыпты. Қазір оқиғаға қатысты 9 айыпталушының ісі сотқа жіберілді. Наурыз мейрамы қарсаңында астаналық ақ халаттылар халқымыздың салт дәстүрі мен әдет ғұрпын көрсетіп сайысқа түсті. Қазақтың рухани өзегі мәдениетінің діңгегіне айналған салтын санасына сіңірген дәрігерлер бар өнерін салды. Халқымыздан аман есен шығып, аққа аузы жеткен жұрттың көңіл күйі айқын жеткізілді. Ұлыс күні жақсы тілек тілеу, құттықтау, кешірім жасау, табысу сияқты адамгершілік қасиеттерінде көрсете білді. 22 наурызға дейін астанадағы медициналық орталықтардың барлығы дерлік мерекелік шара ұйымдастырып, өзара жеңімпаздарды анықтайтын болады. Ұлыстың ұлы күні наурыз мейрамы кейінгі кезде бұл бізге жайылып тойлап, қазір көңіліміз толы, бақыттымыз. Еліміз аман болсын, аспанымыз ашық болсын, дамып жетіле берейік.